Альянс банк борышкерлерін тонап жатыр, осылай деген Әсел Жүндібаева аталмыш банкты сотқа берді. Бүгін сол бойынша істі қараған Алмалы аудандық соты отырысты жабық есік жағдайында өткізді. Банк борышкері 2007 жылы пәтер алу мақсатында 89 мың ақш доллар көлемінде несие алған. 6 жыл бойына қарызымды уақытылы өтеп отырдым деген азамат банк қызметкерлері төлем кезінде есептеу жұмыстарын дұрыс жүргізбеді дейді. 2010 жылы реструктуризация жасалған жылы дұрыс саналмай тұр ғой сумма. Мен сонда 14 мың долларға жаңағы основной долг көбейіп кетіп тұр ғой. Сот отырысы Альянс банктың заңды өкіліне сөз беріле салысымен тоқтатылып, арызданушы тарап істі қараған судья Әсет Боранбаев өзін жауап беруші тараптың жақтасындай ұстады деп наразылық білдірді. Вот я базарда мен. Ол бізді базар әйелдер деп намысымызға тигісі келді. Міне мен базарда жұмыс істеймін. Оның несін жасырам? Несе алдым, қайтармаймын деп отырған жоқпын. Қазір базарда сауда жоқ, сол үшін тоқтата тұрам. Базаршылар деп бөлетіндей немене ол? Все моя вина. Я же не отказываюсь платить. Артынша сот отырысына келген халыққа баспана қалдырай қозғалысының мүшелері судьяның өзін ұстауына байланысты қалалық прокуратураға жұмыстан босатылуын сұрап, шағым жазып, оқиғаға куәлер қол қойды. Банк жұмысына күмәні бар Әсел Жүндібаева істі басқа судья қарауына беруді сұрап арызданды, бірақ өтініші қанағаттандырылмады. Жүндібаева банктен алған қаржыға қаладан баспана алған. Бүгінде несиесін уақытында төлеу мақсатында сол пәтерді жалға беріп, өзі екі баласымен әпкесінің үйінде тұрып жатыр. Мақсаты 5 тамыз күні болатын сот отырысында дұрыс есептелмеді деген 14 мың доллар ақшасын өндіріп алу.